Бұл Көркемой академиясы оқушыларының қарттарға арналған қайырымдылық концерті. Аз ғана уақыт бұрын құрылған өнер орталығы дарынды балаларды актер шеберлігі, вокал, фортепиано, көркемсөз оқу салалары бойынша дайындайды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында ұлттың табысты болуы оның табиғи байлығы емес, адамдардың бәсекелік қабілетімен де айқындалады деген еді. Бұл қабілет бүгінгі ұрпақтың бойына білім, өнер, спорт арқылы қалыптасуы тиіс. Дайындалдық. Бұл да бізге ауыр жүк болғандай болды. Сол енді бүгін барынша өзіміздің өнерімізді көрсеттік. Шынымызды айтсақ, бүкіліміз қобалжыдық. Тағы да келіп тұрамыз деген ниеттеміз. Мейірім, Мейірбике қызметін көрсету орталығы Шолпан Абдрахманова сынды қайырымды жанның бастамасымен 2013 жылы құрылған. Орталық деменция және Альцгеймер диагноздары қойылған қарттарға арналған. Мұнда еліміздің әр аймағынан, сондай-ақ Ресей мен Өзбекстаннан келген науқастар да бар. 70-90 жас аралығындағы ата-әжелерге ерекше күтім ғана емес, мейірім мен қамқорлық ауадай қажет. Сол себепті қызметкерлер қамкөңіл жандарға өз баласындай қарайды. Мұнда Мейірбикеден өзге массаж жасаушы, психолог, аниматор, аспаз, тағы басқа мамандар жұмыс істейді. Аларға көп-көп рахметімізді айтамыз. Аталарымыз жағдайға байланысты басқа жаққа шыға алмайды. Сол балаларымызға рахмет, керемет әсер алып отырмыз. Апаларымызды, аталарымызды риза болып отыр. Осында жиі волонтерлар жиі келе берсін, апаларымыз қуанта берсін. Енді біздің риза болатынымыз кішкентай балалар үлкен кісілерді ұмытпайды. Үлкен мен кішкентайдың арасында байланыс болып жатыр. Сондай байланыс болса, біздің аталарымыз, апаларымыз ең бақытты адамдар деп ойлаймыз. Біз өте қорықтық, қалай болады, олар қалай қабылдайды екен, қандай номерлер қойсақ болады деген сияқты. Және де бүгін концерт қойып отырған кезде мен өзім ән айтқанда да байқадым. Көп үлкен кісілер жылағысы келіп отырды, көздеріне жас келіп. Концерт соңында балалар ата-әжелерге арнайы алып келген сыйлықтарын таратты. Қуаныштан бір сәт болса да сырқаттарын ұмытқан олар өнерпаздарға алғыс білдірді. Қайырымдылық асыл қасиет. Жеріне жаңарып жатқан Наурыз мерекесі қарсаңында сауабы мол шаралардың көбейгені көңіл қуантады.